Табиғаты тамаша Төлеби күн санап көркейіп келеді. Абаттандыру жұмыстары қарқын алып, жол жиектер жөнделуде. Әсіресе 7 шақырымды қара жолдың жұмыстары толық аяқталды. Қалғаны қараша айының соңына дейін жоспарланып отыр. Төлебиді көркейту жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Өңір-өңірді жалғайтын қара жолдың мәселесін шешіп, аймағын абаттандыру аудан келбетін ашар сөзсіз. Қуатты Қазақстан дегеніміз, бұл ең әуелі өңірлердің қуаттылығы. Елдің болашағы экономикадағы келешегі зор салалардың дамуымен байланысты. Бұл үшін ең алдымен жаңа зауыттар көп салынып, жаңа жұмыс орындары ашылып, әлеуметтік инфрақұрылым қарқынды даму қажет деген елбасының сындарлы саясатын іске асыру мақсатында төлебиліктердің үлесі бір төбе. 2019 жылы жалпы ауданымызда абаттандыру бойынша үлкен ауқымды жұмыстар атқарылды. Соның бірі өздеріңіз көріп отқан Леңгір Төлеби ауданының орталығы Леңгір қаласының орталық көшелерінің бірі, яғни Бектаев көшесі және Төлеби көшесінде жүргізіліп жатқан абаттандыру жұмыстары. Биылға Төлеби көшесінің абаттандыруына жалпы 490 миллион теңге қаржы бөлінді. Мердігер мекеме ПМК, ЖТК мекемесі жеңімпаз болып танылып, қазір өзіне бүгінгі тиісті жұмыстарын атқаруда. Алатау ауылы құрығында орналасқан екпінді бір күлік ел мекендерімізді қазіргі үлкен абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол жерге бюджеттен қазір 270 миллионға жуық қаржы бөлініп, тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. Үшінші абаттандыру жұмыстарымыз ол мынау Леңгір қаласындағы Леңгір қаласының орталығында орналасқан, яғни Қапал батыр және Төлеби көшелерінің қиысындағы шатқал. Ол жерге 320 миллион теңге бөлініп, жалпы біз сол шатқалда үлкен абаттандыру жұмыстары, оның ішінде абаттандыру жұмыстары болғанда жаңағы парк развлечений дейміз, сол жұмыстарымыз қазір жүргізіліп жатыр. Бұл абаттандыру жұмыстарының бәрінде негізгі жүргізілетін жұмыстар ол аяқ жол, яғни тротуар жүргізу, жарықтандыру, одан бөлек тағы да лоток орналастыру. Жоспарымыз бойынша бұл үш нысанымызда келесі 2020 жылға өтпелі, алайда мердігердің жоспарлап отқаны 2019 жылы жұмыстар толығымен аяқтаймыз деп уәде беріп отыр. Қазір біздің ауданымызда жалпы Леңгір қаласымен қосқанда ауылішілік жолдарымыз бар. Жалпы 39 жолымызға қазір орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде, жұмыстарымыздың қарқынды жүруде. Биыл осы қараша айдың соңына дейін бұл жұмыстарды бәрін аяқтаймыз деп отырмыз. Жалпы бұл 39 жолға биылға 700 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Оның ішінде біздің өзіміздің аудандық жергілікті бюджеттен бөлініп отыр. Мердігер ПМК, ЖТК жауапкершілік шектеулі серіктестік қызметкерлері абаттандыру жұмыстарын күн райы бұзылмаса уақытынан бұрын аяқтайтындарын айтуда. Жоспар бойынша келер жылдың мамырына бекітілген бұл жұмыстар түстік өңірдің ауа райының қолайлығына байланысты қарашада пайдалануға беру үшін қызу жұмыстар атқарылуда. Осы екі ай төңірегі болды. Осы жұмысты бастағанымызда абаттандыру жұмыстарын, жол жиектерін абаттандыру, өздеріңіз көріп отқандай лато қойып жатырмыз қазір таңда. Осы айдың аяғына шейін бітіруге тырысамыз. Сапасын жақсы жасап жатырмыз. Өздеріңіз көргендей мына оң жақтарыңызда тұрған жол жиегін жасап қойдық. Енді латоктарды қойып жатырмыз. Алда келесі жылдың май айларына шейін тағы да жұмыстарымыз бар жалғастыратын. Қазіргі таңда 30 техника, 80 шақты жұмысқа салып отырмыз, бәрі жұмыс істеп жатыр. Айғаным Шаймерденқызы, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.